Есть ли тюрьма? мемлекет өз таңбасын қой жіберіңіздер. Егер естілмесе, онда минусты қой жіберіңіздер. Дейді. Қазір қалай естіп тұр жаңағыдай. Естіліп тұр ма қазір? Қазір естіліп тұр ма? Рахмет, Елена, рахмет. Ал енді вебинарды бастаймыз. Вебинарды. Бүгінгі тақырыбымыз құпиясыз Фибоначчи матрицасы. Өткен жолы біз бірінші бөлімде жалпы Голден рафия туралы матрицаны қарастырған болатынбыз. Бүгінгі енді көп сұрақтар келіп отырған болатын. Яғни алған ұяшық қай жерге түсті, қашан болатын, оның жолы қалай болады, немесе оны біз қалай көруге болады деген сияқты. Қазір біз барлығын мүмкіндігінше түсіндіріп беремін. Бұл матрицаның ішіндегі ұяшықтар қалай жүретінін және бөлінуі. Тақырып өте сондай оңай емес. Мен оны көп бірнеше рет Петр Балашовтың вебинарларын қарап, өзім былайша айтқанда қалай ойша сіздерге тұрақ түсінікті ретінде қарастырған болатын. Енді мүмкіндігінше айтып беремін. Егер сұрақтарыңыз болса, талқылайық, жалпы қарастырайық. Енді бастаймыз. Жалпы біздің Golden Ratio деген жоба, бұл авторлық жоба. Біз Web Token Traffic-тің, яғни Искандер Хасановтың өзінің жағы авторлық жобасы болып есептеледі. Бұл өте басқа матрицадан қарағанда, мен өзім басқа матрицаларды көріп, жағы жұмыс істеп, қарастырып, зерттеген болатын. Мына тұрған біздің Golden Ratio деген матрица өте өзгеше. Бұның санау тізбегін бәрін, мысалы Искандер барлығын бірнеше жылдар бойы осыны зерттеген, жасаған. Яғни әрбір қатысушы өзіні жалпы салған кезде, депозитке салған кездегі ұтымды ретінде алатындай әрбір қатысушы өзінде плюс несімен табыспен түссін деп қарастырған. Жалпы бұл Golden Ratio деген оның табысы 40,000%-ға дейін беретін табыс. Бұл ешқай жерде былай айтқандай ешқандай проектыларда, жобаларда кездескен емеспін. Сондықтан да осының қалай әрбір несі жүрген тізбегі, немесе әрбір ұяшықтың өмірі былай айтқандай осы жерде қарастырамыз да зерттейік. Сонда сіздердің кішкене былай айтқандай жалпы ячейканың немесе ұяшықтың өмірін көруге болады деп айтсақ та болады. Енді қарастырамыз. Бұл негізі Golden Ratio Fibonacci деген стандарт тізбегінен құрастырған. Стандарт тізбегі дегеніміз, бұның мына жерде бұл Фибоначчи сандары бірінші алдындағы екі санның қосындысы келесі санды береді екен. Мысалы қараңыздар, бір мен бірді қосатын болсақ, бір мен екіні қосатын болсақ, үш береді. Екі мен үшті қоссаңыздар бесті береді. Алдындағы сан, мысалы үш пен бесті қоссаңыз сегізді береді. Сол сияқты шексіз кете береді екен. Ал енді біздің осы Golden Ratio деген жобада шектеулі, сан шектеулі, ол 233-ке дейін бізде осы осы санға дейін шектеу қойған болған. Енді бұл көбінесе матрицасы
қарап тұрсаңыз, бұл улитка жаңағы улуу дейді ғой, біздің орысша улитка түрінде көрсетілген. Бұл жерде 20-дан бастап ең соңғы бірге дейін өту жолы болады. Бұл жағы бізде көбінесе керісінше ойлайды, бірден бастап 20-ға дейін өту деп ойлайды. Ол олай емес. Мына Golden Radio-да керісінше 20-дан бастап бірге дейін жету керек. Мұны осылай көрсетілген, әрбір кабинеттеріңізді ашып қарсаңыздар, біздің гильдиялар матрицасы осылай бөлінген екен, және олар әртүрлі түске боялған. Сіздердің тұрған жағы сатып алған матрицаның түскен жерін сіздерде жасыл түрмен белгіленеді. Яғни бізде мына жерде жаңа матрицаның улитка бойынша көрсетілгені 20-дан бастап жағы кейбіреу бөлінген кезде біреу 14-ке түседі, немесе 15-ке түседі, немесе 16-ға, ол жағы әрбір менің ячейканың толуына, матрицаның толуына байланысты болады. Матрица бұда жағы мен айтып кеткендей спиральді түрінде болады. Спиральді түрінде 20-дан 1-ге қарай өтеді. Және енді ең басында біз сатып алғанда, байқасаңыздар, біз ең басында біз сатып алғанда бізде X2 түрінде жағыны, яғни сізде ең басында Telegram ботта былай шығады. Сіздер жағы ячейканы сатып алдыңыздар дейді. Біраз уақыттан кейін сіздердің жағы X2-ке ячейка өтті деп хабар келеді. Бұл яғни ең басында сатып алғанда бұл бірге бізге көрінбейтін системаға түседі. Бұл 54 жағы өзінің процесінде өтеді. Барлық осы жерде отырған алгоритм бізге көрінбейді. Бұл өзінің жағы ішіндегі шехарды дейді, ішіндегі не болып жатқан өзінің алгоритм бойынша процесс қойылған. Біз тек қана бір шетіндегі жағы түсу процесін көреміз да, өзіміздің ячейкан жасыл түрінде жағы спираль түрінде матрицаға көрініп тұрады. Енді біз сатып алғанда біздің жағы 54 процесін жаңа өткен кезде сол X2-ке сізге матрицаға түспес бұрын бұның жағы ячейканың бағасы 67 есе пайызға ұлғаяды да, сіздер кезекке тұрасыздар. Мына жерде тұрған слайдта жаңа матрица деген есік көрініп тұр ғой, яғни сіздер сатып алғанда жалпы кезекке тұрады. Барлық жаңа қауымдағы барлық сатып алған әрбір жалпы общий кезек дейді ғой, сол жерге тұрады, және өзінің уақытын жаңа процесін күтеді. Одан кейін кезек келгенде жаңа өзінің ұлғайғанда, өзінің процесінің 67 пайызға дейін ұлғайғанда жаңа X2 деген орынға түседі. X2-ке орынға түседі. Бізге ол еш нәрсе көрінбейді. Көбінесе маған көп звондап сұрайтыны, жаңағы немесе чатқа жазғанда, мен мысалы қай жерде тұрмын, неге мен бір орында тұрмын, неге жылжымайды, қашан жылжиды, қашан бөлу деген сондай сұрақтар көп келеді. Бұның ешқандай несінің қобалжуының қажеті жоқ. Сіз өздеріңіздің кабинетіңізге кіріп, X2 деген жерден бастасаңыздар, бізде негізі 5 матрица бар: X2, X3, X5, X8 және X13 деген. Осы матрицалар өткеннен кейін ең басындағы түсетініміз X2 матрицадан барлығы сол жерден басталады. Мына тұрған жағы стакан сияқты көрініп тұрған әрбір ячейкаларымыз бір деген ең басына бірге тұратын және әрбір бірдің ішінде өзінің жағы ячейкалар толады. Бұл өте сондай процесті жағы стакан сияқты толу керек. Бір дегеннің өзінде де бірнеше яшықтар бар. Яғни 144-те дейін болды, мен түсінгенім бойынша жағы семинарларда, мүмкін егер де
түсініксіз болса, сіздер Петр Балашовтың бірнеше вебинарларын қарап, орыс тілінде көрулеріне болады. Мен түсінігім бойынша, осылай әрбір бізде матрица ашқан кезде, әрбір яшықтың өзінің сол жерде кезекті бөліктер болады, 144-ке дейін. Мысалы, бір дегенде 144-ке дейін сондай жағы не яшықтар бар. Екіде де сондай. Тура осылай сияқты, мысалы, 20-ға дейін бөлінген толған кезде бөлу пайда болады. Бөлу пайда болады да, мына қараңыздар. Міне, қараңыздар. Бөлінген кезде, яғни бірдегі тұрған, мана тұрған қызыл түсті, ол бөліну, то әбден стақан бөл, мына стақан деп алайықшы, стақан тура бәрі толған кезде, бөлісу басталады, екіге бөлініп кетеді, бір, екі, икс, үшке өтіп кетеді, ал қалғандары былай екі стақанға бөлініп, және мына жерде қарасаңыздар, екіге үш, үште төрт деп екі стақанға бөлініп тастаған. Яғни, сіздің, егер сіз 20-шы орында ячейкада жаңағы ең басындағы ячейка тұратын болсаңыз, екіге бөлген кезде сіздер жаңағы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-шы орынға түсесіз. Яғни жылжисіз деген, 10 орынға жылжисіз. Осылай екі стақанға матрицаның екіге бөлініп кететін сол. Сонда жаңағы бөліну процесін мен өзім соларды зерттеп байқағаным қалай түсетін, яғни біздегі жаңағы алдындағы көрсеткіш деген мына жұрттан ана улитка деп қоя. Улитканы алсақ, бізде мына жердегі 10-шы, 15-ші, 11-ші, 12-ші, 15-ке дейін тола болады да толған адамдар. Ал қалғандары 15-тен 14, 14-тен 15-тен 16, 17, 18, 19-ға дейін бос болады. Бос болады да, келесі кезекке дейін толтыра бастаймыз осылай. Осылай мына жерде стақандарды толтыра бастайды екенбіз. Осылай матрица бөлінеді екен. Бұл процесті біз еш нәрсе қолмен жасай алмаймыз, жалпы очередке кезекке тұрып, біздің мақсатымыз тек қана бәріміз жағы жалпы күнделікті ячейка салып, ячейкаларды алып, оған депозиттерімізді ұлғайта беру. Мына тұрған біздің матрицаның бөлінуі, бірақ ячейканың мен жолын көрсетіп отырмын, яғни өмірін көрсетіп жатырмын. Енді сол сияқты қараңыздар, екі стақан пайда болған кейін, бұлар толғаннан кейін, бәрі толғаннан кейін, бұл үшке бөлінеді екен. Үшке бөлінеді де, әрбір бөлінген сайын, біріншідегі тұрған жағы, мұны қызыл түсті ячейкалар, бұлар келесі икс үшке өтеді, немесе икс беске өтеді, келесі жағы матрицаға өтеді екен. Ал қалғандары болса, төмен қарай өздері екі стақаны үшке бөлінеді. Жаңа қайтадан орналасып, жаңа бос жерін толтыратын толатты, қалғандар барлық жаңа алмасу ретінде қақ бөлініп, өздері үш стақаны болып бөлінеді екен. Жалпы осы алгоритмді, процесті осылай бекітілген. Оны біз көре алмаймыз, оның жаңағы математика алгоритм бойынша жасалынған. Осылай біздің өзіміздің покровки микрофон дейді. Менде барлық микрофонның жалпы қатысы 100%-ға тұр. Қазір естіле ма? Қазір қалай? Естілуі. Жаңа тексерген кезде дұрыс болған сияқты. Хорошо. Окей. Яғни осылай екі матрицаны үшке бөлінеді екен. Осы алгоритм бойынша жаңа Фибоначчидің бөліну тізбегін қолданады. Біздің Golden Ratio-дағы ерекшелігі сол. Және де әрбір бөлінген сайын өзінің жағы сіздер өзіңіз кабинетіңізде көрсеңіз, қанша пайызға, қаншаға дейін проценттің өскенін көріп отырасыз. Бұл X2-ден X3-ке өткенде 20%, X3-ден X5-ке өткенде 30%,
X бестен X8-ге өткен кезде 50%, X8-ден X13-ге өткен кезде 80%, және X13-ден жалпы бәрін өткен кезде 100% табысты табасыз. Соның барлығын сомасын қосқан кезде 40 мыңдай пайыз табып пайда табуға болады. Міне осылай бізде бөлінеді екен. Осылай бізде бөлінеді. Мүмкін жаңағы, егер мені жаңағыда қайтадан айтып отырым, түсініксіз болса, онда жаңағы біздің алдындағы қатарлы осы проекттің, осы жобаның жетекшісі Петр Балашов деген вебинарларын қарасаңыздар болады. Осы сияқты 3 матрицаны 5-ке де бөлінеді. Мына қараңыздар, 5-ке толғаннан кейін, стақан толғаннан кейін ана жерде 5-ке бөлінеді екен де, мына тұрған бос жерлерді біз толтырады екен. Бос жерлерді толтырады екен. Яғни күндегінде инвестиция салып. Мына матрицаның ерекшелігі алдында, артында адамда әкеліп, жағы әкелмей қалсам, жағы жүргізбесем не болады деп кейде қобалжып тұрады. Бұда бізде жалпы біздің кезегіміз. Бүгінгі таңда мысалы әрбір 15 күні компаниядан бізде ең жақсы әйгілі жағы неміз бар, гильдиямыз бар, Кубері деген. Оның және шарттары бар, білесіздер өздеріңіз, иә. Бір айдың ішінде 24 мыңға дейін жоғары век сатылса, онда 15 күні компаниядан жаңағы бір степ план деген нені қосады екен. Яғни степ план деген бір идеяларымыз, бір орынға жылжиды деген сөз. Жылжиды деген сөз. Соны компаниядан жаңағы бонус ретінде береді. Жалпы біздің мақсатымыз осы жерде күнделікті осы депозиттерімізді толтырып, ячейкаларды алып отырсақ, онда біз барлық матрицаларымызды толтырып тезірек бөлуімізге біз жетеді екенбіз. Және табысқа да жетуге болады. Әрбір гильдияның өтуі, өткен жолы мен айтып кеттім, әрбір гильдияның өтуі бір шамамен бір жылға алуға болады екен. Сол уақытта бос жағы уақытты бір гильдияны алып отырмай, күнделікті мүмкіндігінше өздеріңіз алсаңыздар болады. Бұл өте керемет жоба деп мен есептеймін, маған өте күшті ұнайды. Енді келесі матрицалы, мына қараңыздар. Біздің әрбір блокта жаңағы 144 орынға дейін, және біздің неге 233 матрицаға дейін бөлінген. Әрбір блогында, әрбір мына тұрған 1-2 деген 144 не 233-ке дейін сол жерде блокқа дейін есептелген екен. Сол бәрі тола басқан толғаннан кейін бөлісу басталады. Мүмкін мен дұрыс жаңағы түсіндіре алмай жатқанша, мен түсінген бойынша айтып отырмын. Қараңыздар. Және тағы да бір мынандай не ауыстыру басталады. Ауыстыру бәрі толған кезде тағы да 2 стақан пайда болады. Бұл барлық түскен матрицалардың бәрі қайтадан құрастырылып, қайтадан 2 стақанға бөлінеді. Бұл процеске сіздердің бастарыңыз ауырмасын. Яғни бұл бәрі алгоритм ретінде ішінде, ана жобаның ішінде еліктелген. Біз тек қана жағы ең басында X2-нің несінде қарап отырсақ, яғни бөлінуге дейін қанша уақыт қалды, қанша ячейканы қарап тұрсақ болғаны. Және байқасаңыздар, біз сатып алғанда жағы бос орынға түседі екен. Мысалы, қазіргі таңда 19-ші мен 20-ші ячейкаға жағы матрицаның жағы ячейкасына түсіп жатыр. Ячейка ма, блогына түсіп жатыр. Мен өткен жолы алып едім, ячейкаларды қарап тұрсам, 19 деген номер толтырылып жатыр. Яғни ол 144-ке дейін толса, келесі 20-ші неге яшыққа біз толтыру басталады екен. Мен түсінген бойынша осылай болады.
одан кейін ауыстыру басталады да, қайтадан алма кезек болып, қайсы бірден екіден үшке өтеді, үштен жаңағы беске өтеді, тағы да қайтадан алмасу процесі болады. Сондықтан да кейде бізде жаңағы бірнеше күнге жабылып қалу сол үшін, себебі көп процесс, алмасу процестері жүреді екен. Осылар Елдияның осылы өмірлері осылай екен, өсінің жүруі. Сондықтан да бұл процесте біз еш нәрсе жаңағы мен айтқан андай әсер ете алмаймыз. Тек қана біздің әсеріміз барлықтарымыз бір жағы депозиттарымызды күнделікті қосып ұлғайтсақ болғаны, сол біздің үлесіміз болып саналады. Міне қараңыздар, жаңағы айтып кеткендей блоктардың бөліну, міне осылай бөлінеді екен. Қарап тұрсаңыз, осылай бөлінеді екен. 233 матрица ма, осылай әрбір блогында осылай жиналған. Жиналып, пока осылар толмағанша, біз тек қана жаңа депозитті салып, ұлғайта алады екен. Осылай блоктардың бөліну пайда болады. Тағы да, енді мынау макроблоктардың бөліну, үлкен блоктардың бөліну осы тағы да ішінде блоктардың ішінде блокта үлкен блоктарға бөлінеді екен. Жалпы кімге түсінікті, кімге түсініксіз мен бар ойдағымдай айтып бердім. Мүмкін қазір сұрақтар болған кезде талқылайық. Жауап берейік, сол кезде бір түйсіктер пайда болады деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, жауап берейін, айта беріңіздер. Жалпы осы жағы матрицаларының Фибоначчи құпиясыз дегеніміз, яғни ішіндегі қалай процесі өту вебинары болып саналады. Жағы сіздерге түсінікті болу үшін әрбір құйған, біздің салған яшықтың өмірі қалай өтіп жатыр, қалай бізге бөлініп жатыр, қалай жылжитынын соны түсіну үшін. Енді бір нәрсе айтайын, бізде мына жерде Фибоначчи золотое сечение дейді ғой, қазақша алтын қима дейді, иә. Алтын қима болғанда өзінің Фибоначчидің жағы несі тұрақты коэффициент ретінде 1.161-ге тең санға біз коэффициенті бекітілген константы. Сол санды алған кезде біз жағы сатып алған ячейка яшық мысалы 19-ші яшыққа түсетін болса, келесі бөліну кезінде қай жерге жылжитын білу үшін біз 19-ды 1.161-ге бөлетін болсақ, шамамен 10 немесе 9-ға түсетін білеміз. Осылайша жағы яшықтың жылжуын көреміз. Яғни айттым ғой, 20-дан 1-ге қарай жылжу басталады. 20-дан жылжу осылай басталады. Және келесі деление деп бізде қуанып жатқан кезде, сонда егер де сізде 9-да тұратын болса, 9-ды 1.161-ге бөлетін болсаңыздар, шамамен білесіздер қай жерге түсетінін, қай жерге түсетінін біліп отырасыздар. Немесе қанша болсын, шамамен калькуляторда алып есептесеңіздер болады. Қазір мен есептеп көрейін. Мысалы, 9-ды 1.61-ге бөлетін болса, 5.159 деп тұр, шамамен 6-ға не 5-ге түседі. Осылайша біз жағы ячейканың жылжыған көріп тұрамыз. Енді қазір осымен түсінікті болды деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, айта беріңіздер. Жаңағы чатты ашып отырайық. Және сұрақтарыңызды жаза беріңіздер. Дауыс кішкене естің кіремей тұрып деп ойлаған, жазған екенсіздер. Мен қазір сұрақтарыңыз бар болса, қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Кімде қандай сұрақ? Мүмкін Голден Радионың бір сұрақтары бар шығар, тағы да түсіндіріп
қояйық. Так, кімге сұрақтарыңыз бар? Сұрақтар? Бәрі түсінікті болды ма? Жалпы вебинардың өту дәрежесі қалай болды екен? Бұл бізде жағы әрбір ячейканың шарттары бірдей. Қай гильдияны алмасаңызда да бірдей сол 40,000%-ға дейін табыс табылады екен. Біздің әрбір гильдияның қатысуына байланысты болады. Бізге бәріміз осы қауымдағы тұрған жағы жылжуы, тезірек бөлінуі, тезірек табыс табуымыз бәрі бізге байланысты болады. Егер де көбірек біз күнделікті шамамен депозитті ашып жүретін болса, ашық, яғни ашат болса гильдияларды қайтадан ящиктерді алып депозит салсақ, онда алмаз есекті алдындағы тұрған кезекті біз тексеріп отырады екенбіз. Так, сұрақтарыңыз бар ба? Кімде қандай сұрақтар бар? Қойыңыздар сұрақтарыңызды. Алло. Бәріне түсінікті шығады. Жалпы біздің осы WebToken деген жоба өте күшті, өте керемет. Бізде жақын арада, жақын 10.90 деген жобаны ашылып жатыр. Барлық бізді қауымдастығы серіктестер бар, сол жаққа қарай көңіл бөліп жатыр. Бізде ең жақсы көретін осы Golden Radio. Бұның қазіргі таңда жағы тезірек ячейкаларды алсақ, алып жағы 15-ші наурызға дейін тезірек степ 1-ға дейін, және уже планымызды орындап ұстадық, 24,000-нан асып отыр. Және егер де жағы бөлінуге дейін таңертең қараған кезде бір 60,000 ячейкадай қалыпты. Бұл негізі 1-2 айдағы план бойынша бір аптада бітіріп ұстайтын жағы жоспарымыз болғандай болды. Енді қазір қатысушылар азайып жатыр. Сондықтан да кішкене бөліну де созылып кеткен. Сұрақтарыңыз жоқ деп ойлаймын. Ешкім сұрақтар қойып жатқан жоқ. Сіздерге рахмет, көңілдеріңіз бөлген үшін. Мына тұрған Golden Radio деген жобаны зерттеңіздер. Егер де тағы да айтып кетейін, егер де түсініксіз бар болса, Петр Балашовтың немесе Искандер Хасановтың өзінің презентациясын қарасаңыздар болады. Ал енді вебинарымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. Келесі жобаға дейін, келесі вебинарға дейін кездескенше қош сау болыңыздар. Мен жағы тоқтатамын. Сау болыңыздар.